Армысыздар, қадырменді көрермендер, ТДК 42 телеарнасында әдеттегідей кешкі жаңалықтар. Жаңалық тізгіншілері Ершат Жаскелеңұлы және Нұргүл Жангелді қазам. Қайырлы кеш, алдымен басты тақырыптар. Бүгін аймақта жоғары оқу орнында білім алуды көздейтін талапкерлерге арналған кешенді тестілеудің соңғы кезеңі өтіп жатыр. Жыл өткен сайын өңір халқының скринингтік тексерістен өтуі артып жатқан көрінеді. Орал Тасқала тас жолын жөндеу жұмысының алғашқы кезеңі 22 айға созылмақ. Өткен аптаның аяғында дәстүрлі домбыра пати шарасы ұйымдастырылды. Бүгін аймақта жоғарғы оқу орында білім алуды көздейтін талапкерлерге арналған кешенді тестілеудің соңғы кезең өтіп жатыр. Бұл сынаққа қатысушылардың саны биыл облыс бойынша 3000-нан ғана асады. Мамандар бұл көрсеткіштің өткен жылмен салыстырғанда 1000 адамға дейін төмендеген мәлімдеуде. Айта кетейік, кешенді тестілеуге лицей түлектерімен қоса мектепті өткен жылдар аяқтаған талапкерлер де қатысып бақ сынай алады. Алдын ала жасалған қорытынды бойынша ең жоғарғы көрсеткіш 94 болса, ең төменгі 4 балды құрайды екен. Тілші әңгімесіне толығырақ. Батыс Қазақстан облысында кешенді тестілеу екі бірдей жоғарғы оқу орнының қабырғасында озырылады деп жоспарланды. Жәңгір хан атындағы Батыс Қазақстан агротехникалық университетінде 18 шілде күні 600-дей талапкер жоғарғы оқу орнына түсу үшін сынақтан өтсе, Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде 1900-ден астам адам кешенді тестілеу тапсыруы тиіс болатын. Бірақ оның 80-нен астамы сынаққа келмей қалыпты. Жалпы қатысатын балдардың саны 2982. 3000-дей. Былтырғымен салыстырғанда 1000 кісіден азандау әрине. Сондықтан бізде осы 3000 кісіні 3 күнге бөлгенде әрбір күні 1000-ға жуық кісілер тапсырып атыр. Келмегендері бар, әрине, екінші поток, бірінші-екінші лектің қорытындысында бізге келмеген 88 адам. Ал ұл-қыздары мен жақын адамдарына қолдау көрсетуге келген жандар неде болса сынақтың сәтті өтуін тілеп, тағаты таусылып тұр. Нәтижесіне келетін болсақ, ең жоғарғы балл 95, осы кеше болды, ең төменгі балл 4 балл. Орташа балл екі лектің салыстырғанда 36 құрып тұр. Кешен тестеудің бір ерекшелігі, апелляция келесі күн бергенмен екінші поток басталып атса, қатарымен апелляция қабылданып атады. Апелляцияның құрамы бекітілген, жұмыс жасауды. Кеше бірінші лектің нәтижесі бойынша бізге 5 адам келіп апелляцияны берді, бірақ бірде біреуін республика апелляция комиссия жіберген жоқ, өйткені олардың берген себептері жарамсыз болды. Кешенді тестілеудің ашықты әділ өтуі үшін байланыс желісі ажыратылып, көмекші құралдарды алып кіруге қатаң тыйым салынған. Сондай ақ қауіпсіздікті тәртіп сақшылары қадағалап, жедел жәрдем көлігі де осы нысаннан табылған. Мектепті биыл бітірді қызым, сол биыл келіп осы университетке келіп тапсырды қызым, биология факультетіне. Енді түсіп кетеді деп ойлаймын, енді өзім қызыма сенемін. Жағалы ауданынан келіп тұр ғой біз. Менің бүгін әпкем кешенді тестілеу тапсырып жатыр, психология педагогикадан. Психолог болғысы келеді, алла осы енді түсіп жатса, болашақта психолог мамандығын игеріп шығайын деп жатыр. Енді аздап қобалжып тұрмыз, мен дегенмен жоғары оқу орнына түсу арманы, сол колледжін тамамдап, енді жоғары оқу орнына түскелі жатыр. Екінші рет қатыстым, ана жылдары қатыстым. Сұрақтар орташа деңгейде, ондай қиында болған жоқ. Қиындары бар былай енді, бірақ жауап беруге болады, орташа деңгейде. Талапкерлер 4 пән бойынша тестілеуден өтеді. Шектік балды жинағандардың қалаған мамандықтар бойынша білім алуға жолы ашылса, жоғары бал жинағандары грантта оқи алады. Айта кетейік, биыл білім гранттарының саны айтарлықтай қысқарып отыр. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыппар, Александр Гравреев, ТДК 42 телеарнасы. Өңір халқының скринингтік тексерістен өтуі жыл өткен сайын көтеріліп келеді. Бұл туралы бүгін біздің тілшілерімізге медицина мамандары мәлімдеді. Жылына бір дәрігерлік учаскеден 400-дің үстінде тұрғынның тексерістен өту жоспарланса, жыл аяғына дейін ол жоспар артығымен орын алатыны расталған. Тақырыпты тілшіміз толықтырып берсін. Қандай да бір асқынған ауруға тосқауыл болар дауаның табылуы да неғайбыл. Нендей науқастың да сырқатының дауасы табылмастығына емшип амалдарының дер уақытысында қаралмағандығында екені екі бастан белгілі. Сондықтан осыдан 4-5 жыл бұрын Денсаулық сақтау министрлігі қабылдатқан скринингтік тексерістен тегістей өтуге дәрігерлер тұрғындарды үгіттеуде. Қазір деген біздер өзіміз ФГДС-ті, яғни маммографияны өз поликлиниканың ішінде жүргізіп отыр. Машина деген маммографияның келген машинасы таңертең сағат 8-ден кешке сағат 4-ке шейін тұрады, яғни сол аралықта келіп өтулеріне болады. Сосын ФГДС-ті өзімізде тоже екінші этаждағы 30-шы кабинетте
өткізеді. Ол да тоже таңертеңгілік сағат 8-ден басталып, яғни сағат 12-ге дейін жүргізеді. Скринингтік тексеріске тек еске түскенде ғана емес, 2 жыл сайын тұрақты түскен дұрыс екендігіне дәрігерлер кеңес береді. Бірақ ауырмай, денсаулықтың қадірін ұғынбай жүргенде ол ескертулерді ескереді. Қазір 35 пен 45 жас аралығындағыларды тексерістен өткізіп, саулықтарын қадағалауға алған ақ халаттылар ауру белгісі анықталғанда оларды тиісті ем қабылдатуға жолдайды. Бұл скрининг деген өте жақсы деп ойлаймын. Жаңағы алдын ала белгілі бір сау адамдарды алдын ала қауіпті факторлар тексеру ғой бұл деген. Бұл енді өте керемет. Жаңағы осында поликлиникаға келіп, мен енді скринингтен өтіп атқаныма қуаныштымын. Скринингтік тексеріс тұрғындарға тіркеуде тұрған емханаларында тегін көрсетіледі. Жандос Хамза, Нұрлан Қонашов, Рустам Жұмашев, ТДК-ге телеарнасы. Урал тасқала тас жолын жөндеу жұмысының алғашқы кезеңі 22 айға созылады. Батыс Қазақстан облысына іссапарымен келген Қазақстан Республикасы инвестициялар және даму министрлігінің өкілі осындай мәлімдеме жасады. Автокөлік жолдары комитет төрағасының орынбасары Сәтжан Әбілалиевтің қатысуымен өткен брифингте 2020 жылға дейінгі көлік жолдарының абаттандырылу жағдайы айтылды. Көлік логистикалық құрылымды дамыту еліміздің алдындағы басты міндеттердің бірі болып табылады. 2020 жылға дейін көлік және әуе байланысын жетілдіру мақсаттарын орындауға жет. 2019 жылдың соңына дейін республикада Дубай, Гонконг, Сингапур, Шанхай және Нью-Йорк пен әуе қатынасы бір жолға қойылмақ екен. Сол себепті бүгінде әлемдегі жетекші әуе компаниялармен келіссөздер жүргізілуде. Республикалық автожолдардың 70% қанағаттанарлық жағдайда. Бар статистикалық жолдардың жағдайларына қарайтын болсақ, республикалық маңызы бар жолдар Батыс Қазақстан облысында жақсы деңгейде деп айтуға болады. Ол мына Оралдан Атырауға қатынайтын жол, Оралдан мына Самара арқылы Ақтөбеге қатынайтын жолдар бүгінгі күні толықтай жөнделіп бітті. Енді бүгін айтып кеткендегідей мына Оралдан Тасқалаға баратын жол басталып жатыр. Республикада жолдарды күтіп ұстау жұмысы 42 миллиард теңгені талап етеді, алайда оның қазіргі көлемі 12-14 миллиардтан аспайды. Сол себептен елде ақылы жолдарды салу мәселесі туындап отыр, дейді министрлік өкілі. 2020 жылға дейін Астана мен Алматыны және Павлодарды байланыстыратын екі ақылы жол салу жоспарланып отыр. Жергілікті жолдардың жағдайының нашарлығы осыдан 1-2 жыл бұрын жоғары деңгейлерде айтылған болатын. Ол жолдарға бүгін біздер инвестиция даму министрлігі әкімшілікпен бірге көп көңіл бөлініп жатыр. Осы 2-ші жыл биыл үлкен нысаналы трансферттер осы елге бөлініп жатыр. Оны әкімшілік жаңа технологиялар қолданып үлкен-үлкен жобалар іске асырылып жатыр. Орал тасқала тас жолының ұзындығы 100 шақырымды құрайды. Жол жөндеуден соң халықаралық 2-ші техникалық категорияға сай болуы керек. Биылғы жылы осы жобада 3 миллиардқа тарта теңгені игереміз деп күтіп отырмыз. Бұл жолдың құрылысы екі кезеңге бөлінген. Бірінші кезеңін біз 22 айда бітіреміз. Қалған бөлігін ол 34 айдың ішінде іске қосылатын болады. Баспасөз брифингі барысында шекаралас аймақтарда көлік жолының жолақтарын кеңейту мәселесі қаралып жатқандығы мәлім болды. Эльмира Рахмешова, Манарбек Кушалиев, Александр Гравреев, ТДК Қырғайқа, телеарнасы. Көршіміздің үйіндегі краннан аққан судан толастайтын түр жоқ. Бір күні ыстық су кәріз құбырын тесіп шығып, төбемізден құйылады ма деп қауіптенеміз. Бұл Әбілхайыр хан даңғылы 155-ші мекен жайындағы көп қабатты үй тұрғындарының арызы. Анарға қайтар болсақ, жалғыз басты Ұлы Отан соғысының ардагері тұрып жатқан нөмірі 89-ші пәтердің жуыну бөлмесіндегі барлық құбырлары істен шығып, қолданбайтын кезде суын ажыратып қою мүмкін болмайтын күйге түскен. Аласындағы көршілері болса, пәтер иелері кооперативіне айтып, шара қолдануын сұрағанымен мәселе шешілмей келеді екен. Бұл ретте суды үнемдеу туралы айтудың мүлдем реті жоқ, дейді жағдайға бей-жай қарай алмаған көршісі. Тұрғындардың бұдан өзге де қиындықтары башылақ. Дядь Вася, открой дверь на секунду. Тох
90 жастағы ақсақал Василий Борисовтың пәтерінің есігін көршілері қалай қақса да аштырғыза алмады. Краннан сылдырлап толассыз аққан судың ысырап болып жатқанын көршілері жақсы біледі, бірақ қолданар амалдары жоқ болғандықтан шарасыз болып келіпті. 81-ші пәтердің тұрғыны Раиса Макарова сол судың кәріз құбырымен сорғалағанын сезіп, шыдамының шегіне жеткендігін айтады. Екі айдан асып кетті, мына неден 4-ші этажда үлкен кісі тұрады, 90 жаста. Соның несін ыстық су кетіп жатыр. Неден ваннадан су кетеді дейді, кран істемейді, сосын кухняда. КСК-ның бастығы келіп 30 июньде өзі көзімен көріп кетті. Кісімен келем, оңдатам деп еді. Енді бүгін июльдің 19-ы болды, әлі ештеңе жоқ. Тұрудан су уже 3 айда бері ыстық су кетіп жатыр. Ешқандай не жоқ. Енді ол ыстық су дейтін ағып кетсе, бәрімізді күйіп қаламыз ғой. Әбілқайыр хан даңғылы 155 мекен жайы тұрғындарының бұдан басқа да қиындықтары жоқ емес. Мына КСК 3000 ақша жинады өткенде де, тұрба шырып жатыр дейді. Біз каждый ай сайын төлеп отырмыз, ешқандай неміз жоқ толығымыз. КСК-де ешқандай жұмыс істемейді. Мына жерді көрдіңіздер ме? Боқтықтық бәрі міне. Ана мусордан бастап бұла қарай, еще алқаштар арақ ішеді таңертеңнен кешке дейін. Біздер тазалауымыз керек. Үш бүгін ақша жинады, мына подвалды ашып қараңдаршы қандай екен. КСК вообще ничего не делает. Пәтер иелері кооперативі ешқандай жұмыс жасамайды. Ай сайын 3000 теңге төлейміз, жер төлеміз сасып жатыр, шөп өсіп кеткен. Ауладағы қоқыстан үнемі көз ашпаймыз. Бұл мәселеден дом управление пәтер иелері кооперативі құлағдар болып шықты. Алайда қарызы шамадан асқан тұтынушыларға олар да еш шара қолдана алмапты. Орнынан табылмаған төрағаға телефонмен қоңырау шалуға тура келді. Ол үйде Ұлы Отан соғысының ардагері тұрады. Екі айдан бері осындай жағдай тіркеліп жатыр. Үйіне барамыз, үнемі кіргізбейді, есігін де ашпайды. Ал ауладағы қоқыстарды жинап жатырмыз. Жертөле бізге қатысты емес, оған су арнасы жауап береді. Ал заңгер маман болса, жақын аралықта ақсақалдың үстінен сотқа шағымдануға мәжбүр екендігін жасырмады. Долг очень большой. Бұл қарияның қарызы үлкен. Зейнетақысын уақытылы алады, бірақ міндетті бола тұра борышын өтемей отыр. Енді 3 айдан аса төлемейтін болса, біз ол кісінің үстінен сотқа арызданатын боламыз. Судың да сұрауы бар дейміз ау. Таптаза судың кәрізге ағып жатқаны нағыз ысырапшылдық болмай немене. Өздігінен құбыр жөндеуге қауқарсыз қарияға борышын өтемейінше пәтер иелері кооперативі қол ұшын беруден бас тартып отырғаны қынжылтады. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыпар, Александр Гравриев, ТДК 42 телеарнасы. Қауіпті жол қиылысы. Орал қаласының Мәншүк Мәметов көшесі мен Петровский көшесінің қиылысы темір тұлпар тақымдағандар үшін қауіпті аймағы саналады. Себебі күн сайын осы тұста жол көлік оқиғалары жиі тіркеліп жатқаны мәлім. Оның үстіне көлік нөпірі бір сейілмейтін қала орталығындағы жолдардың ұштасқан жері қозғалысты реттеуші белгілер мен бағдаршамдардан ада қалған. Мәншүк Мәметова мен Петровский көшесінің қиылысында жол көлік оқиғалары жиі тіркелетінін қала тұрғындары жақсы біледі. Сондықтан жүргізушілер де осы тұстан неғұрлым аулақ жүруге, жолымыз түсе қалса сауысқандай сақ болуға тырысамыз дейді. Бұл жердің қауіптілігі сода, жолдары тар, үнемі көлік қозғалысы қалың. Сөйте тұра жол белгілері мен бағдаршам орнатылмаған. Бұл жерде үнемі апатты оқиғалар тіркеледі. Тұрмыш өтетін күн кемде-кем шығарып, бағдаршам орнату керек қой, тым болмаса. Орал қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы жолаушы көлігі және автокөлік жолдары бөлімінің мамандары бұл қиылысқа белгілер орнату мәселесі күн тәртібінде қаралып жатқандығын атап өтті. Бұл мәселе қалалық жол полициясымен 2014-15 жылдары күн тәртібіне енгізілген болатын, бірақ қаржының жоқтығынан жүзеге аспай отыр. Қаржы түскен уақытта комиссиямен және әкімшілік полициямен кері қаралып шешімін табатын болады. Әзірге жоспарымызға алынған жоқ. Ал Петровский аялдамасы маңындағы мына жаяу жүргінші жолағы болса, қауіпті мекендердің біріне айналғалы қашан. Жаяу жүргіншіге рұқсат етілген жолақпен жүргеннің күннің өзінде иманыңды үйіріп өтесің. Жүргізушілер біздің аяғымызды басып кете жаздайды. Бұл не деген масқара? Оларды бір тәртіпке шақыру қажет деп ойлаймын. Тұрғындар темір тұлпар тақымдағандарды бір тәртіпке шақыру үшін бейнебақылау қондырғысын орнату қажет екендігін билік басындағылар ескерсе деген ұсынысын білдіріп отыр. Себебі жүргізушілерді адам өміріне төнетін қауіп емес, қалталарына келер шығын көбірек алаңдататын сыңайлы. Эльмира Рахмешова, Манарбек Кушалиев, Александр Гравриев, ТДК 42 телеарнасы.
Өткен аптаның аяғында шахарымыздағы жаңа салтанат сарайы алаңында дәстүрлі домбыра пати шарасы ұйымдастырылды. Үшінші жыл қатарынан өткізіліп отырған мәдени шараны қалалық мәдени ағарту бірлестігіне қарасты Атамора және Ақшеркен балалар аула клуб мүшелері ұйымдастырған. Шараға қаладағы өнер иелерімен қоса қыдырыстап жүрген тұрғындар да ерікті түрде қатысып, мәдени кештің жоғарғы деңгейде өтуіне атсалысты. Толығырақ тілші материалынан танысайық. Қазіргі күнде мәдениетіміздің мәзірінде шаралар қанша шулап халықтың күйін қашырған, ал аталған шараны елдің кешкі салқынмен салқындап, ерікті түрде домбыраның қоңыр үнімен дәстүрлі ән тыңдап демалулар үшін ұйымдастырған. Ұйымдастыруымыз қалалық мәдени ағарту бірлестігіне қарасты Атамұра балалар аула клубы мен Ақжелкен балалар аула клубы осы клубтардың ішінде домбыра үйірмесі жұмыс жасайды. Бұл шара кәсіпқой домбырашылар және кәсіпқой емес домбырашылардың орындауында өтіп жатырған шара. Мен өзім нөмір 4-ші мектепте оқимын. Нөмір 2-ші саз мектепте домбырасында оқимын. Және Ақжелкен аула клубына ән үйірмесіне қатысамын. Күмбірлеген қоңыр домбыра даусы салтаны сарайы маңынан да асып, сейілдеп жүрген жұртшылықты кәсіби және әуесқой өнерпаздар күмбірлеген күйлермен әсем әндерге тұшындырды. Қазір мына көріп отырсыздар, өздеріңіз салтаны сарайының алдында домбыра патиді. Тек қана сахнада көрініп жүрген домбырашылар емес, сонымен қатар мектепте білім алып отырған музыкалық балалар мектебінде білім алып отырған және қолына домбыра ұстай білетін әуесқой домбырашылар да келіп қатысып өзінің өнерін көрсетіп жатыр. Осындай ұйымдастыру көбірек болса, қаланың қай түкпірінде де бұл өте жақсы болар еді. Шараның пати аты құлаққа бататыны болмаса, заты ұлттық. Қазақ әуенге сусаған қалалықтардың шараясында айтылған әндермен тартылған күйлерге көңілдері қанықты. Жандос Хамза, Мәрлен Исқалиев, Рустам Жұмаш, ТДК Ақжайық телеарнасы. Ақжайық командасы турнир кестесінің 6-шы орнында. Орал қаласының футбол командасы осы көрсеткішті жақсарту үшін бар күш жігерін жұмсауда. Бапкерлер құрамның мәлімдеуінше жаттығуда жүрген аяқ топшылар сапына жақындай бір ойыншы қосылған. Қапелеріңізге сала кетейік, ел чемпионатының бірінші лигасы аясындағы кездесуін жергілікті футболшылар 1 тамыз күні Екібастұзға қарсы өткізгелі отыр. Ал 8 тамызда ақжайықтықтар өз алаңында, яғни Орал қаласында Мақтааралды қабылдайды. Біз 15-ші шілдеден бастап 2-ші айналымға дайындықты бастап кеттік. Шағын жиындар өткізілуде. Себебі алда Екібастұз командасымен болатын қиын матч күтіп тұр. Премьер-лигаға шығу үшін 3 ұпай жинауымыз керек. Қатарымызға жаңадан Янко Волканов есімді ойыншы қосылды. Толық құрамда ешқандай жарақатсыз 1-ші тамызда Екібастұзға қарсы кездесу өткізетін боламыз. Қаламызда жастар мен жасөспірімдер арасындағы аяқ топтан Қазақстан біріншілігі өткізілуде. 1999-2001 жыл аралығында туылған жасөспірімдер арасындағы осынау сайысқа Ордабасы, Шахтер, Атырау және жергілікті Ақжайық аяқ допшылары қатынасуда. Бұл біріншіліктен жеңімпаз атанған футболшылар келесі 5-ші турнирге жолдамалады. Қазір алаңда Ақжайық пен Атырау құрамасының жастары кездесуде. Ойын көріп отырғандарыңыздай өте тартысты өтуде. Қазір есеп өңіріміздің аяқ топшыларының қоржынында, яғни 3-0, бірақ бәрін келер тайым көрсетеді. Жарысқа 2 апта бойына жатпай тұрмай дайындалдық, және онымен қоса құрамаға жаңа жаттықтырушы келді. Ол бізге біраз нәрсені үйретті. Атап айтар болсам, топпен ойнауды, допты игеруді, қақпаға алыстан берудің әдіс тәсілдерін жақсы меңгердік. Нәтижесін осы ойында көреміз. Аймағымызда ағымдағы жылдан бастап алғаш рет жайма шуақ жаз маусымында кешкілік әр сенбіде сенбілік серуен акциясы өткізілмек. Батыс Қазақстан облыстық жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталықтың қолға алуымен өткізілетін акцияның мақсаты қала тұрғындарының және балалардың бос уақыттарын мәнді ұйымдастыру. Кешегі сенбі орталық белсенділері қалалық мәдениет және демалыс саябағында көңілді тапқырлар клубымен асық пати ойын ұйымдастырды. Тақырып толығырақ тілшіміз тарқатып береді.
Көңілді тапқырлар құлыбы бүгінде айы оңынан туып, күні көгінде күлімдеп тұрған өнердің бірі. Бұлай деуіміздің себебі бүгінде жайдарманға жасы да, жасамысы да тайлы тұяғымен қалмай, қашанда қалың жиналатыны көрермендері. Бұл сайысқа да жолдың алыстығына қарамай, Бөке Орда Жаңағала аудандарынан да қатысушылар келген. Бүгінгі ойынға 6 команда қатысып жатыр, оның ішінде мектеп командалары, және де колледж ауданнан келіп жатқан командалар да бар. Соның ішінде республикалық көлемде маусым ашарға барып келген командалар да бар. Және де бұның басты мақсаты жастар бойында жайдарман ойындарын насихаттау болып табылады. Жалпы бүгінгі ойын осы жаз мезгілінде ең жоғары деңгейде өтіп жатқан ойындардың бірі деп есептеймін өзім. Бүгінгі қарсыластар өте мықты дайындалған. Бірақ бізде осал емеспіз негізінен. Жайдарман жүріп жатқан мезетте көрермендер екінші кезекте асық пати шарасында тамашалады. Ұйымдастырушылар ұлттық ойынымыздың атауын жаңашалаған асық патида бас жүлде 6 жасар Айбын Мәжитовқа бұйырды. Осы саябаққа мамамнен келу едім. Сонда асық ойнап жатқан балаларды көріп қосылып кеттім. Содан тағы да келем осы асық ойнауға. Осы жүргізіп отырған адамдарға рахмет айтамын. Әрсенбі сайын біздер қазір мақсатымыз бір сенбіде асық пати, келесі сенбіде домбыра пати осындай ұлттық өнерімізді, ұлттық ойындарымызды насихаттап кеңінен тарату. Қиюын қиыстырып, түрлі шараларды ұйымдастырып жүрген сайыс ұйымдастырушылары жеңімпаздарды ынталандырып, алғыс хаттармен түрлі сый сияпаттарды табыстады. Жандос Хамза, Мәрлен Исқалиев, Рустам Жұмашев, ТГ телеарнасы. Енді синоптиктердің ауа райы болжамына кезек берейік. Батыс Қазақстан облысында желдің ұйытқу қарқыны секундына 22 метрге дейін жетеді. Бұл жөнінде төтенше жағдайлар департаменті хабарлап, дабылды ескерту жариялап отыр. Алдағы күндері ауа райының бағамы атлантикалық циклон мен оған байланысты атмосфералық ағындар әсерінде болады деп күтілуде. Сондықтан найзағай ойнап, жауын шашынды күн райын сақталуы мүмкін. Сынап бағанасындағы өзгерістер жөнінде қазгидромет мамандарының өз аузынан естіп білейік. Солтүстік батыс желінің бағыты оңтүстік батысқа өзгеріп, 21 шілдеде жылдамдығы 22 метр секундке дейін күшейеді. Ертең, яғни 21 шілде күні, ауа температурасы күндіз 30-35 градус ыстықты көрсетеді. Одан арғы күндері ауа температурасы түнде 10-15 градус жылыға, күндіз 22-27 градус жылыға дейін төмендейді. Құрметті көрермендер, арна тілшілерінің дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Қадірменді ағайын айтар әңгімем салмақты, ұрпағымыз сауатты болғай. Келесі кездескенше сау, аман болайық.